Құрметті достар, қалдарыңыз қалай? Егер менің шығарып жатқан гороскоптарым ұнаса, лайк басып отырыңыздар, және менің каналыма жазылсаңыздар екен. Козерог белгісіндегі адамдарға арналған гороскоп. 1 февральда жаңадан ай туады. Бұл сіздерге 2 домға келіп тұр. 2 дом ақша жағынан қиындық болмайды деген сөз. Ақша келеді міндетті түрде. Қосымша жұмыс тауып аласыздар. Ол сіздерге көп ақша келеді. Жаңа проект, жаңа идея, жаңа клиенттер келеді. Егер сізге біреу қарыз болса, қарызын қайтарады. Ата-анаңыздан, жалпы 2 дом ақшаны білдіреді. Бірақ бұл өзіңіз зарплатадан бөлек, мемлекеттен көмек, ата-анаңыздың берген ақшасы, жолдасыңыздың берген ақшасы, немесе алимент болуы мүмкін, страховой компаниядан түскен ақша болуы мүмкін. Жолдасыңыз, жұбайыңыз ақша беруі мүмкін. Немесе инвестициядан ақша түсуі мүмкін. 2 февраль күні ғажайыпқа толы күн. 02-02-2022. Барлығын қосқанда 10 санын білдіреді. 10 деген сан жалпы нумерологияда 0 есептелмейді. Астрологияда да есептелмейді. 1 деген сан барлық дүниенің бастамасы дегенді білдіреді. Және бір ғана армандарыңызда жазсаңыздар, және визуализация жасауға тіпті керемет. Одан кейін айтарым, тек өзіңіз үшін ғана армандарыңызды жазыңыздар. Біреу үшін арман жазуға мүлде болмайды. 4 февраль күні кейбір жұмыстарыңызды аяқтайсыздар. Осы күні Меркурий дұрыс бағытта айналғандықтан барлығы жұмыстарыңыз алға жылжитын болады. Бұл сіздерге 1 домға келіп тұр. Дәл осы күні, 4 февраль күні Сатурн мен Солнце біргеді. Бұл да ақша секторына келіп тұр. Жалпы 4 февральда жаңа жұмысқа орналассаңыздар, ол жерде өте ұзақ отырасыздар. Ол жерде өте ұзақ жұмыс жасайсыздар, және жұмыстарыңыз стабильны болады. Повышение болуы да мүмкін. Бизнесіңіз болса, үлкейтесіз. Бизнесте кейбір қызмет бағасын көтеруге өте қолайлы. Немесе зарплатаңыз көтеріледі. Жауапкершілікті аласыздар. Бизнес бастауыңыз да мүмкін. Егер бизнес бастап жатсаңыздар, үлкен, көп күш жігерді талап ететін болады. Жылжымайтын мүлікке ақша құюға қолайлы. 15 февральда сіздерге 2 домға келіп тұр екен. Бұл да тағы да зарплатадан бөлек ақша, левый ақша. Бір адамдармен келісіп жұмыс жасайсыздар. Договорға қол қоясыздар. Үйіңізге дүние сатып алуға қолайлы. Немесе өзіңіздегі қолыңыздағы бар затты сатуыңыз мүмкін. 15 февральда тағы да ақша келеді. 16 февраль күні ай толады. Бұл сіздерге 8 домға түсіп тұр. Бұл 8 дом тағы да ақшаны білдіреді. Бұл да қосымша ақша, ата-анаңыздан, алименттен, мемлекеттен, жұбайыңыздан келетін ақшаны айтады. Жалпы ақша мәселесін сіз анық шешетін боласыздар. Немесе ақша ешкім бермесе, кредит, ипотека алуларыңыз да мүмкін. Дәл осы күні психологиялық травма болса, одан құтылуға керемет кезең. Өз жарақатыңызды жазатын боласыздар. Кейбір құпия ашылатын болады. Таныстық кезеңі, туысқандарыңызбен кездесу болады, олардан жаңалық естисіздер. Білім алуға өте қолайлы. 29 мен жалпы сіздер өте көп мүмкіндікті көретін боласыздар осы ақпан айында.
круг общениелеріңіз өзгереді. Блогер болсаңыз подписчик көбейеді. Юпитер сіздерге көп көмектеседі. Егер бойдақ болсаңыздар, 14 февраль күні екінші жартыңызды табасыздар. Неге 14 февраль? Себебі Венера мен Марс біргеді. Венера әйел адамның энергиясы, Марс ер адамның энергиясы. Екеуі қатар жүреді. Екісі мен 15 январь аралығында туылған адамдар Венера мен Марстың вибрациясын көбірек сезінесіздер. Сіздер керемет, сіздерді жалпы керемет супер ай күтіп тұр. Себебі деген жаңа танысу болады, махаббат айы, обучение, ақша, достар, бірігіп жұмыс жасау, бір договорға қол қою. Жалпы өте керемет. Жалпы сәттілік тілеймін. Сау болыңыздар.